Мен Қазақстан Республикасының азаматы Рахымбай Азамат Әшімханұлы Қазақстан халық күштерінің қатарына кіре отырып ант қабылдаймын. Және Қазақстан халқы мен оның заңды сайланған президент өзіме жүктелген міндеттерді әскери жарғыларды және командирлер мен бастапқы бұйрықтарды бұлжытпай орындауға әскери қызметтің ауыртпалықтары мен қиыншылықтарын тамандықты қорғауға Екінші рота 85 курсанты әскери ант қабылдады. Рота командирі полковник Шойын. Бірінші проректор Мырза, Қазақстан ұлттық аграрлық университетінің әскери кафедрасы 250 курсанттар әскери ант қабылдады. Әскери кафедраның бастығы полковник Дүйсенбаев. Қабылдағандарыңыз құтты болсын. Ура! Ура! Алтын күн астана, алтынмен таласа, ерліктен астана. Көлің болар, ерге демен, жырың болар, төгілемін елім азар астана. Ұрпаққа жол ашқан кен байта, университетіміздің студенттері ант қабылдап отыр. Құрметті курсанттар, бүгін сіздер ел президенті және ел халқына адал қызмет етуге ант беріп отырсыздар. Конституциямыздың 36-шы бабында көрсетілген әр Қазақстан Республикасының тұрғыны, оның азаматтары осы еліміз үшін елімізге ант беріп, елімізді қорғауға әр қайсымыздың бұл парымызбен және міндетіміз. Шын жүректен құттықтаймын. Ата-аналарыңызды құттықтаймын. Енді сіздерге бәрі Ауған соғыс ардагерлерінің атынан сенімді білдіріп жатырмыз. Еліміз білдіріп жатыр. Қазақстан президенті білдіріп жатыр. Сол үшін сіздерге болашақта ақ жол тілеймін. Армысыздар, жиналған қауым. Мен Нұрсәлімова Маржан Нұртайқызы, ветеринария факультетінің 4-ші звон курсанты болып табыламын. Осы салтанатты кешке келген қонақтарды құттықтағым келіп отыр. Және де осы 2.5 жыл ішінде әскери кафедраны оқып, әскери тәртіпке үйреткен әскери кафедрамызға үлкен алғысымызды айтқым келіп отыр. Әскери кафедраның басшысы Бастемиев Дүйсенбаев Бастемейжан Темирбекке және оқытушылар қауымына осы салтанатты күнім игілік пен бақыт, бақ дәулет, табыс тілегім келеді. Астында мәңгілік желбіреп таныла берсін демекпін. Рахмет. Қадыр. Қол! Қол! Назарымға! Адам! Бас! Thank you.
сардарлары келеді. Курсанттар тәжірибелі оқушылардан білім алады. Оқу азаматтары Сарбаков, Сарбудинов, Атакерім, Мұхметжанов, Рымбеков, Олмайбаев. Шот! Сардарлары келеді. Курсанттар тәжірибелі оқушылардан білім алады. Оның ішінде оқу озаттары Сәрсенов, Карташов, Иязов, Кин. Хорошо! Мусалимова, Сәрсенов. Шеремен Марконев Ибрагим бастаған авто мото атқыштар әскерлерінің болашақ сардарлары келеді. Курсанттар полигонда жақсы жетістіктерге жетіп оқу озаттары Бақтияров. Әскерін қабылдаған өте қуаныштым. Бәріне де осында әскери курсанттарды басқа да осылай не алып атқан, ан қабылдап атқан әскери жауынгерлерді құттықтаймын. Барша курсанттарды осы ан қабылдаған рәсіммен шын жүректен құттықтаймын.
болашақта сол ант қабылдаған айтқан сөздерін ант қабылдағандарын орындайды деп орындаймын. Бұл әр сарбаздың, әр отан қорғаушы азаматтың парызы. Бүгінгі Қазақ ұлттық аграрлық университетінің әскери кафедрасының ант қабылдау салтанатты кеші өтіп жатыр. Бүгінгі кеш өте керемет өтті. Біздің бүгінгі әскери кафедрада 250 курсант бітірді. Оның ішінде және бір взвод қыздар взводы болып табылады. Яғни биылғы бітірген курсанттарға ақ жол сәттілік тілеймін. Біздің университетіміздің әрқашанда мерейін асқақтатып, әрқашан атын жоғарғы деңгейге алып жүруіне сенімдімін. Жастар ішіндегі комитеттің төрайымы Бейменова Жанат Жолшыбайқызы. Рахмет.